Қазақстан Республикасы Қорғаныс министрлігінің ұйытқы болуымен жыл сайын ұйымдастырылатын Айбын әскери патриоттық жастар жиынының облыстық іріктеу сайыстары биыл Түркістан облысында өткізілді. Облыс орталығында тұңғыш рет ұйымдастырылған іс-шараға аудандардың намысын арқалаған 16 команда қатысты. Жиынның ашылу салтанатына облыстық қорғаныс істер жөніндегі департаменті мен білім басқармасының өкілдері, Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің ардагерлері мен ұстаздар қауымы қатысып, жастарға сәттілік тіледі. Тағы да қайырлы күн, құрметті жастарымыздар. Бүгінгі мерекемен шын жүректен құттықтаймыз. Бәріңізге белгілі, биыл білесіздер, 2019 жыл тұңғыш президентіміз елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы жастар жылы деп жариялаған болатын. Сонымен қатар биыл 30 қарашада өзінің жарлығыменен жастарбас жасөспірімдер әскери патриоттық қозғалысын құрған болатын. Ол қозғалыс өңірлерімізде жер-жерлерде ашылып, осы Түркістан облысында ашылған болатын. Қазіргі таңда біздің облысымызда 905 мектеп болса, соның 757 мектебінде осы клубтар жұмыс жасап жатыр. Жалпылама айтқанда 1,500 астам болды. Алдағы уақытта бұнда көп болады деген сенімдеміз. Бүгінгі жарысқа қатысушы өрендеріміз, тілектеріміз тек қана сәттілік, жүзден жүйрік, мыңнан тұлпаршаларыңызға тілектеспін. Әскери патриоттық жиынға қатысушы жастар сайыс барысында өздерінің ептіліктері мен жылдамдықтарын, күш-жігерлері мен әскери машықтықтарға қаншалықты бейім екендіктерін көрсете білді. Әскери патриоттық клубтардан іріктеліп алынған 300-ге жуық жас пневматикалық қарудан оқ ату, қару-жарақты бөлшектеу және құрастыру, кермеде тартылу, әскери қорғаныс киімдерін кию сынды 10-ға тарта сайыстар бойынша бақтарын сынады. Жаттығуларды мүлтіксіз орындаған қатысушылар сайысқа үлкен дайындықпен келгендіктерін аңғартты. Бүгінгі таңда Түркістан облысы әскери патриот клубтар арасында Айбын жастар жиыны өтілуде. Бұл іс-шара біздің мына Түркістан облысы бойынша жастарбас жастар қоғамдық бірлестігінің филиалының және білім басқармасы жергілікті атқарушы органдар бірлесіп қоғамдық бірлестігімен атқарып мына қорғаныс министрлігінің ұйымдастыруымен өткізілетін республикалық әскери патриот клубтарының арасында өтетін жастар жиыны іріктеу болып табылады. Негізгі мақсатымыз бұл біздің жастарды отансүйгіштікке патриоттық тұрғыда тәрбиелеу, патриоттық клубтар, оның ішінде жастар қозғалысын жандандыру, жастарымызды бұл әскерге дейінгі дайындау. Бүгінгі жиынға Түркістан облысының 16 ауданынан 16 команда келіп, үздік деп табылған ауданда іріктелген командалар қатысуда. Бүкіл өткізілетін жастар жиынындағы жарыстар қорғаныс министрлігімен бекітілген жағы республикалық Айбын жастар жиынының регламенті бойынша ұйымдастырылады. Сол регламентте көрсетілген әскери қолданбалы спорт түрлері жағдай тағы да басқа жарыстардың бүгін өткізілетін болады. Одан өзге командалар менің роботым атты робототехника сайысына қатысып, өз қолдарымен құрастырылған роботтардың озық үлгілерін көпшілік назарына ұсынды. Көзге түскен ерекше жұмыстар әділ қазылар тарапынан жоғарғы бағаланып, жүлдеге лайықты деп танылды. Сондай-ақ барлық сындардан сүрінбей өтіп, үздік атанған команда 2019 жылы 17-22 маусым аралығында Қарағанды облысындағы Спасск оқу орталығында өтетін халықаралық Айбын әскери патриоттық жарыстар жиынында Түркістан облысының намысын қорғайтын болады. Көркем Бердібайқызы, Сұлтан Болатұлы, Тұран, Түркістан.